Арман Дүйсенов Питерден келген «Оралман» атты музыкал комедиясын жарқа шығарды. Дүйсеновтың кинопродюсерлік қадамы қаншалықты сәтті болды. Комедияға кеткен қаржының көлемі қандай. Толығырақ әріптесімнің дайындаған бейнематериалынан таныс болыңыздар. Арман Дүйсенов кино әлеміне бет бұрды. Бұл жолы танымал сазгер ән емес, өнердегі әріптестерін жинап, Питерден келген «Оралман» комедиясын дүниеге әкелген. Арман мырза алғашқы дебюттік жұмысын халық қалай қабылдар екен деп асып сасқан. Тырнақалды жұмысымыз ғой. Бұл режиссердің де, өте дарынды режиссер Ален Ниязбеков, кереметтей автор, менімен бірге бірігіп жазған Жәмит Көшербаев деген жолдасымыздың бұл тырнақалды жұмысымыз, сондықтан қобалжу әлбетте бар. Жоқ десем, өтірік айтқан болар едім. Бұл кинода махаббат та бар, бұл кинода достық та бар, бұл кинода күрес те бар, бұл кинода әртүрлі кейіпкерлердің соқтығысы да бар. Демек, бір ауыз сөзбен айтқанда, өмір туралы кино. Арман Дүйсенов киноның түсіріліміне бір үйдің бағасына татитын қаржыны құймаса да біраз шығындалыпты. Ал фильмге өнердегі әріптестерін шақырғаны да бекер емес көрінеді. Олар өзіміз ғой деген өнер иесі біраз қаржы үнемдеп қалғанын да жасырмады. Шындығын айтайын, бірталай қаражат кетті ғой енді, бірақ енді қызғанатындай анау айтқан көп емес. Ал енді мүлдем менсінбей қоятындай да аз емес. Демек, жақсы. Әлбетте, өнердегі жолдастарымыз, әріптестеріміз үлкен қолдау көрсетіп, барлығы да маған деген жалпы біздің өнерге деген құрметін білдіріп, қарым қатынасымыздың жай әшейін емес екендігін дәлелдеп, бір азаматтық білдірді. Сюжет бойынша ауылдың үш музыканты қалаға аспаптар сатып алуға келеді. Осыдан бастап олардың түрлі хикаялары бастау алады. Комедияға Мұқасан Шығзадаев та түскен болатын. Ол балалық шағында милиция қызметкерінің рөлін сомдауды армандамаса да, актер болуды аңсағанын жасырмады. Бала күнгі арман ол кинода ойнау. Кімнің рөлін сомдасам да, бірақ енді осы бала күнгі бір арманым орындалды деп есептесем де болады, бірақ сол бірінші рөлім милицияның рөлін болады деп ешқашан ойламаппын. Келе салысымен екінші вариантта образда ойнап көрдім. Бір серьезный не қылдым, одан кейін жаңағы кішкене жаңағы күлдіргі жағынымен кейін сол соның екі ортасын алдық. Актер Қуандық Шәкіржанов әріптестердің айтуы бойынша түсірілім барысында барлық шығармашылық топты күлкіге батырып, жарқын көңілкеге бөлеп жүрген екен. Алайда актерге бойындағы әзіл оспақ қасиеттерінің өзі аздық етіп, кино үшін түрік тілін үйренуге тура келіпті. Аға Абзал, я девушку нашел. Әбден құтырайын деген екенсің. Ана тонко чувствует драматургию песни. Мен өзі жетік меңгергенім бір тіл, ол қазақ тілі. Сосын түрік тілін енді білем деп айта алмаймын, бірақ мына кинода бір түрікше өлең айту керек болсын, үйренуге тура келді. Сол жаңағы өзіміздің қазақтың әніне салып, арман бәріміз ақылдасып түрікше айттық. Кішкене ол енді комедияға жақындау болсын. Сценарий бойынша. Құмар ойынға жақын болады да ағасының жаңағы оқиға желісі бойынша. Сондықтан қалаға келгенде мен жаңағы казиноға ұрынып қалып, содан оқиға басталады ары қарай. Питерден келген «Оралман» фильмінде Айқын Төлепберген де бой көрсетті. Комедияда сері өз-өзін сомдаған. Арман ағасын сыйлағаны соншалық эпизодта тегін ойнап шығыпты. Бір жарым сағат киноның бір үш секундында көрсетеді, сондықтан мен ойнадым деп айта алмаймын. Бұл негізі Арман ағаның сұраған болғандықтан мен келіп жаңағы бір рөл өзімді сомдадым. Ал негізі актер өзін өзі сомдаса, ол рөл қылып саналмайды, жай ол келіп түсіп кетті, съемка қылып саналады. Егер мен басқа бір персонаж ойнасам, мүмкін ол рөл қылып саналар еді. Әрине тегін түстік, себебі ондай бір анағұрлым рөл болған жоқ ол жерде. Ол жерде көп әншілер түседі, көп әншілер, актерлар келіп тегін түсіп кетті ғой. Ал кинода басты рөлдің бірін сомдаған Дәурен Айдарқұлов гонорарының бірнеше миллион теңге болғанын айтып қалды. Арман аға бірнеше миллион теңге төледі. Әрине жаратып қойдым. Бензин құйдым. Телевизор алдым. Содан кейін ресторандарға біраз уақыт бардым. И нағашыларымыз ұлы жүзде. Та я в вашей стране взагалі ничего не разумею. Ой, кто бы говорил? Питерден келген «Оралман» музыкалық комедиясы үлкен экранға 12 сәуірде жол тартады. Жадыра Жолдыбаева, Темірбек Нұхманов, Headliner.